Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажымұханова. Қостанай қаласының бюджеттік мекемелері 2020 жылы ауыз су мен кәрізді пайдалану үшін көбірек төлейді. Судың тарифі шамамен 34%-ға, ал ағынды суларды шығару мен тазарту қызметі шамамен 33%-ға қымбаттайды. Қостанай су басшылығы атап өткендей, жаңа жылда халық үшін тарифтер өзгермейді. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, Қостанай су мемлекеттік корпорациясы бюджеттік ұйымдарға тарифті көтереді. Енді олар ауыз су үшін текше метріне 593,147 теңге төлейтін болады. Кәсіпорын басшылығының айтуынша өсім 33,16% құрады. Қазір мемлекеттік компаниялар бір текше ауыз су үшін тағы 444,32 теңге төлейді. Сонымен қатар бюджеттік ұйымдар үшін ағынды суларды шығару және тазарту қызметі 32,17% қымбаттайды. Жаңа жылдан бастап тариф текше метр үшін 792,172 теңге болады. 2019 жылдың желтоқсанында олар әлі де 597,120 теңге төлейді. Өкілеттік департамент бұл көрсеткішті мақұлдады. Бұл олар үшін мәселе. Біз жүгіндік. Бізде өзгермелі сандар болды. 40%, 43 және 34 болды. Олар ең жақсы нұсқаны таңдады. Бұл шешім және ол қабылданды. Біз оған түсініктеме бере алмаймыз. Бірақ бұл бізге 2020 жылда үзіліссіз жұмыс істеуге мүмкіндік береді, дейді Қостанай су мемлекеттік корпорациясының директоры Еркебұлан Файзуллаев. Жұртшылыққа келетін болсақ, 2020 жылы облыс орталығының тұрғындары үшін Қостанай су тарифтері өзгермейді. Еске салсақ, осы жылдың басында коммуналдық компания жеке тұлғаларға төлемді 25%-ға төмендеткен болатын. Енді азаматтар ауыз су үшін текше метріне 85,130 теңге, кәріз үшін 68,144 теңге төлейді. Кәсіпорындарды дамыту бағдарламасына сәйкес қызметтердің құнын біртіндеп көтеру керек болса да, 2020 жылы бұл көрсеткіштер текше метр ауыз су үшін 111 теңгеге дейін және орталық кәріз жүйесін пайдалану үшін шамамен 93 теңгеге дейін көтерілуі керек еді. Тариф инвестициялық бағдарламаның төмендеуіне байланысты төмендетілді. Осыған байланысты үш бағдарлама үшін Еуропалық даму банкі, өңірлік даму және жеке бағдарлама тарифтен ақша есебінен мемлекетке байланыс орнатуға ақша бөледі және бөлінеді, дейді Қостанай су мемлекеттік корпорациясының директоры Еркебұлан Файзуллаев. Үш жыл ішінде осы бағдарламалар аясында Қостанай су мемлекеттік корпорациясы 10 миллиард игеруді жоспарлауда, оның 7 миллиарды мемлекет қазынасынан. Еркебұлан Файзуллаевтың айтуынша, компания жылын шығынсыз аяқтауды жоспарлап отыр және егер ол жеке және заңды тұлғалар жинаған дебиторлық берешекті төлей алса, шамамен 55 миллион теңгені құраса, онда 2019 жыл сәтті болады, дейді сұхбаттасушы. 2020 жылы Қостанай облысының бюджетінен қалалық су мен жабдықтау нысандарын жөндеуге 3 есеге көп қаражат бөлінеді. Мәселен, Қостанайда қиындық туғызған 3 коллектор жөнделеді, ал Лисаков пен Арқалықта су құбырлары қайта жаңартылады. Дегенмен бюджеттен қомақты қаржы, яғни 7,4 миллиард теңге ауылды елді мекендерді сумен жабдықтауға жұмсалады. Қостанай облысында мемлекеттік қазынашылық 2020 жылы тұрғын үй құрылысына және инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымға бағыттауды жоспарлап отырған 20 миллиард теңге болатын алдын ала ақша сомасы жарияланды. Сонымен қатар облыс бағалы қағаздар шығарылымынан 10 миллиард теңге, ал республикалық бюджеттен 5,18 миллиард. Осы қаражатқа әуежай облыс орталығының шағын ауданында 4 несиелік үйдің құрылысын аяқтау жоспарлануда. Қонай мөлтек ауданында облигациялар шығару арқылы 15 несиелік үй салу жоспарлануда. Инженерлік коммуникациялық жобаларды жүзеге асыруға 3,13 миллиард. Сонымен қатар Қостанай ауданының Қонай, Береке, Қостанай және Астана мен Бәйтерек аудандарында 22 тұрғын үй құрылысының және инженерлік коммуникациялардың 42 жобасының жобалық сметалық құжаттарын әзірлеу қарастырылған. Сонымен қатар Рудный қаласында 60 пәтерлік жалдамалы 2 тұрғын үй құрылысына республикалық бюджеттен 496,19 миллион теңге трансфер бөлінді, дейді Қостанай облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы басшысының орынбасары Жанна Шаймарданова. Облыстағы елді мекендерді газдандыруға 2,19 миллиард теңге бөлінді. Осы ақшамен олар Әулекөл және Федоровка аудандарындағы газ тарату желілерінің құрылысын аяқтайды. Қамысты ауданының Қосмұрын, Шеминовка және Алтынсарина ауылдарына газ құбырларының құрылысы жалғасады. Осы ауылдарда газ тарату желілері құрылысының жобалық сметалық құжаттарын дайындаңыз. Ауылдарда сумен жабдықтауға 7,14 миллиард теңге жұмсалады. Оның жартысы 14 ауылдағы жұмыстарды аяқтауға жұмсалады. Соның ішінде мысалы Антоновка, Денисов ауданы және Пешковка
поселка Федоров ауданы. 2,4 миллиард тенге сомасында Уликуль аудандағы Аманқарағай ауылын, Денисов аудандағы Фрунзенская, Красноармейская ауылларын, Харасу ауданның шығыс, Озынкөл ауданың Ершевка ауылдарын сумен жабдықтау жалғасады. Сонымен қатар келесі жылы Жангелдин ауданы, Қолқамыс, Банновка, Чеховка, Федоров ауданы ауылдарын сумен жабдықтау жұмыстары басталады, дейді Қостанай облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы басшысының орынбасары Жанна Шаймарданова. 2020 жылы қалалық сумен жабдықтауға және кәрізге 5 миллиард теңге бөлінген. Шенеуніктердің айтуынша, бұл ағымдағы жылға арналған қаржыландыру көлемінен 3 есе көп. Нәтижесінде Қостанайдан Шипин, Интернационалистер, Набережная көшелеріндегі 3 ауырлы коллекторын қалпына келтіруге 2,5 миллиард теңге бөлінеді. Қалған жартысы Қостанай, Лисаков, арқалықтағы су құбырларын қалпына келтіруге және Жітіқарада сумен жабдықтау желілері құрылысының жобалық сметалық құжаттарын жасауға жұмсалады. Енді Қостанай полицейлері мектептердің жанында кезекшілік етіп балаларды сабаққа келгенде қозғалыс ережелерін бұзған ата-аналарды жауапкершілікке тартады. Жолдың жүріс бөлігінде көлік қойған үшін айыппұлдың мөлшері 40 мың теңгеден асады және полицейлер ата-аналардың апатты дабылды қосқанына қарамай хаттама толтыра алады. Чехов көшесінде таңертең түстен кейін және кешке нақты көлік қозғалысы бар. Мұның бәрі қамқор ата-аналар балаларын ғимараттың кіреберісіне мүмкіндігінше жақындатуға тырысуында. Қостанай қаласының орталығындағы әр мектеп пен балабақшада осындай жағдай. Мектеп директорлары проблема туралы сөйлесе бастады. Олар әкім Қайрат Ахметовке мәселені шешуді өтінді. Ол өз кезегінде полицияға бұл мәселені бақылауға алуды бұйырды және ата-аналарды төтенше жағдай туғызбауға шақырды. 100-200 метр жаяу жүрудің еш жаман жері жоқ, дейді әкім. Біздің азаматтарымыздың басты мәселесі бала көліктерін жол бойында қалдыратыны сөзсіз. Жедел топты қосыңыз және баланы алып кетуге қалдырыңыз. Тиісінше, егер бұл орындалса, бұл Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 597-ші бабының бұзылуы болып табылады, дейді Қостанай қалалық жергілікті полиция қызметінің басшысы Марат Сахратов. Тоқтау немесе тұрақ ережелерін бұзған үшін айыппұл 40 мың теңгеден асады. Сонымен қатар ережелер жолаушыларды отырғызу және түсіру үшін аялдама жасауға тыйым салмайды. Ыстық сағаттарда мектептер мен балабақшалардан көліктер ағынының көп болғаны соншалық баланың доңғалақ астында қалу қаупі өте үлкен, дейді Гүлнар Қожахметова. Үнемі көліктер, адамдар, апаттар болады. Меніңше, бұл біздің балаларымыз үшін қауіпті. Таңертең келсеңіз тіпті жаман. Кейбіреулер оны сол жерге қояды, кейбіреулері аулада, дейді оқушылардың анасы Гүлнар Қожахметова. Номер 1-ші лицей мектебінің басшылығы бұл мәселені біледі, бірақ мұны облыс орталығының әртүрлі бөліктерінде тұратын көптеген оқушылармен байланыстырады. Мектепте 1624-тен астам бала білім алады. Шехов көшесінде тұрақ өте үлкен екенін көресіз, бірақ проблема бар. Себебі ата-аналар балаларын бастауы және жоғары сыныптарын апарады. Қазір өзіңіз көріп отырсыз, уақыт 12 сағатты құрайды. Тек бір ауысым шығады, дейді Қостанай қалалық номер 1-ші мектеп лицей директорының орынбасары Күләй Біртазина. Мектеп әкімшілігі бірнеше рет ата-аналарға жол жүру ережелерін бұзауды өтініп балаларға жақсы үлгі көрсетті. Алайда рулде отырған әкелер, аналар мен әжелер балаларының қауіпсіздігі үшін бұзушылық жасауға мәжбүр екендіктеріне сенімді. Немеремізді алуға келеміз, бірақ бұл жерде көлік тоқтататын орын жетпейді. Жол бойында апатты жағдайды қосып күтіп тұрамыз. Кейде ата-аналар ауыр ережелерде бұзып жатады. Мәселен, мүгедектерге арналған орындарға барып тоқтайды. Мүгедектерге арналған орындар таңертең әрдайым бос емес. Балалары өздері шығатын кездер болады, ал өздері кіріп киімдерін ауыстыратындар бар. Бұл өте ұзақ және мен тұрып күтуіме тура келеді. Осының барлығы кеткенше таңертеңде осындай жағдай, дейді екінші топ мүгедегі Ермек Байгенжин. Жүргізушілерде де жүргіншілерде өз шындығы бар, бірақ енді полиция қызметкерлері қозғалыс көп кезде қостанайлық мектептер мен балабақшалар жанында патруль жүргізбек және тәртіп бұзған ата-аналарға айыппұл салады. Қостанай облысының тұрғыны өз әкесін өлтірді деп айыпталды. Ол кінәлі деп танылғанымен қылмыстық жауапкершіліктен босатылды. Сараптама көрсеткенде әйелдің ақыл есінің кемістігінен ол өзінің іс-әрекеттерінің қауіпті екенін білмеген. Толығырақ әріптесім әңгімелейді. Қостанай облысының қылмыстық арнайы сотында Қамысты ауданының 49 жастағы тұрғыны Лариса Буриктің ісі қаралды. Әйел Алтынсарин ауылындағы үйлердің бірінде әкесі Анатолий Тихоненкомен бірге тұрды. Ол өзін психикалық ауруға байланысты екінші топтағы мүгедек болғанына қарамастан өзі қарады. Осы жылдың 12 мамырында ер адам қайтыс болды. Сол ауылда тұратын тағы екі қыз үйге келіп, учаскелік инспектор мен медицина қызметкерлерін шақырды. Олар тергеу жедел тобын шақырған. Туыстардың өлімі биологиялық, табиғи екен.
екендігіне туралы уәждерге қарамастан, Тихоненко мәйітті аудандық мәйітханаға жіберілді. Онда жасалған тексеру нәтижелері бойынша оның мылтықтан жараланғаны анықталды, дейді судья Алтынай Сағындықова. Іс материалдарына сәйкес, анықталған кезде Тихоненко өзінің киімінде болған, денесінде қан болған жоқ. Тек өлікханада оның кеудесінде жарық бар еді, оның астында оқтан жараланған. Ер адамның өкпесі мен жүрегі бөлшектеніп кеткен. Алайда мәйіттің қасында үйден қару табылған жоқ. Дегенмен қарт адамның өлімі анық қылмыстық сипатқа ие болды. Алғашқы жауап алулардан кейін адам өлтіру бабы бойынша іс қозғалды. Сұралған полиция қызметкерлерінің учаскелік инспектордың тергеушінің аяқтарынан пулик бастапқы аяқтарда оның атасына оқ атқанын көрсеткені белгілі. Өйткені ол бұл туралы сұраған, дейді судья Алтынай Сағындықова. Тихоненконың жақында қатты ауырып, үнемі ауырып жүргені және бірнеше рет өз өмірін тоқтатқысы келгендігі белгілі болды. Соттың мәліметінше ол ақыл есі дұрыс емес қызынан оған көмектесуге көмектесуін сұраған. Әйелдің жағдайы Алматы облысы полиг орналасқан арнайы мекемеде өткізілген психиатриялық сараптамамен расталды. Сот шешімін шығарды. Пурик Ларисаның қызметтік заңмен тыйым салынған әрекетті Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігінде есін жиған күйінде жасағандығы дәлелденді деп тану. Пурик Ларисаның қауамдық қауіпті әрекет жасағаны кезде есінен танып қалғандықтан қылмыстық жауапкершіліктен босатыңыз, дейді судья Алтынай Сағындықова. Алайда әлеуметтік қауіпті тұлға ретінде әйелге республикалық психиатриялық ауруханада қарқынды бақыланатын ауруханада мәжбүрлеп емдеу түрінде медициналық сипаттағы мәжбүрлеу шаралары тағайындалды. Біздің білуімізше, Лариса Пуриктің туыстары сот шешімімен келіспейді және оған шағымдануға ниетті. Мәселен, олар сотқа дейінгі тергеу барысында жіберілген қателіктерге қанағаттанбайды. Олар сот кездейсоқ облыстық полиция басқармасы бастығына қарсы жеке қаулы шығарды. Қазір жарнама кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғаспақ.